Ассаламу алейкум, достар, геймскил арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Али, және де біз бүгін, осы мен сіздерге осы бүгін осы қалай тез сена қою керек екенін үйрететін боламын. Яғни сіздер осы видеодан кейін, осы бұрынға қарағанда әлде қайда тез сена қоя алатын боласыздар. Яғни мен сіздерге қалай моментально тез сена қою керек екенін үйретемін. Яғни сіздер осы сена тез қою арқылы осы каткадегі өмірлеріңізді сақтап, сіздер осы профессионалдар құсап ойнайтын боласыздар. Енді мен сіздерге осы осындай обучалка рубрикасын бастағым келіп жүр. Яғни сіздерге осы білмеген заттарыңызды үйретіп, аттяшка секілді нәрселерді, әртүрлі фишкаларын, білмейтін секреттерін үйреткім келіп жүр. Сол үшін осы менің каналымдағы колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Өйткені ендігіде осы секілді немесе басқа да өте қызықты видеолар шығып отыратын болады. Және де видео басталмай тұрып, лайктарыңызды басып, подписация етіп, осы комментарийға өздеріңіздің ойларыңызды жазып кетіңіздер. Қандай видео қалайсыздар, қандай обучалка қалайсыздар, осының барлығын жазып кетіңіздер. Ал ендеше видеоға кеттік. Яғни осы моментальный стенка қоюда, тез стена қоюда осы мен сіздерге қатар-қатармен түсіндірейін. Бірінші кезекте ол настройка худ. Мінекі настройка худ. Осы ең бірінші кезекте осы худ, ең маңыздысы осы. Мен сіздерге қазір барлығын түсіндіріп кетейін. Бұл стена кейбіреулерде, мынандай жерлерде тұрады. Негізі оны осы қолдың ыңғайлы жеріне қойған дұрыс, яғни осы тұстарға. Ал отыруда кейбіреулердің өзінің орнында тұрады, ал кейбіреулердің мына жерде, мына жақта сол қолында тұрады. Менің оң қол жақта тұр, өйткені мен сол қол жаққа онша қолым үйренбеген, сондықтан да мен оң жаққа қойғам. Сіздерге егер де қолдарың өздеріңіздің осы кнопка прицеда дейді ғой, отыруды, осыны қай жерде тұр, сол жерден алмай қойыңыздар. Өйткені сіздер көп уақыттай осы қолдарыңыз неғылып, осы үйренбей, өздеріңіз де қинап қалуларыңыз мүмкін. Сондықтан да сіздерге қай жер ыңғайлы, сол жаға қоюларыңызға болады. Сондықтан да онша үйтіп не оның қажеті жоқ, бұл отыру деген кнопканы. Міне, осы худ осылай болғаны дұрыс. Сіздерге осы отыруды өздеріңіздің қалаған жерлеріңізге, ал осы стенаны сәл осы жақтарға. Және де қалған барлығын өз орнында тұрып, өздеріңізге ыңғайлы болғаны бола береді. Ал екінші ереже ол осы біздің чувствительностьіміз. Егер де бізде чувствительность онша мықты болмай, біз сәл ғана осылай қимылдайтын болсақ, яғни біз тез оңға қарай, тез солға қарай, жерге астыға тез қарай алмайтын болсақ, чувствительностьті тез өзгерткендеріңіз дұрыс. Өйткені сіздердің чувствительностьтеріңіз аз болса, сіздер ешқандай тез стена қоя алмайсыздар. Сондықтан да чувствительностьтеріңізді көтергендеріңіз дұрыс. Ал бұл чувствительностьті көтеру үшін сіздер настройкада для разработчика деген жерлерге кіріп, сіздердің скорость указателяны үлкетіп, DPI-ді да үлкетсеңіздер болады. Және де сол кезде сіздер чувствительностьтеріңіз үлкетін болады. Және де сіздер оп-оңай қимылдармен тез-тез бұрылға алатын боласыздар. Және де обзорды да үлкен неге қойып қойғандарыңыз дұрыс, үлкен цифраға қойып қойғандарыңыз дұрыс. Сол кезде ғана сіздер тез қимылдай алатын боласыздар. Және де барлығы сіздерге оңай болады. Міне қазір мен енді сіздерге үшінші ережені көрсетейін. Осы үшінші ережені мен қазір мінекей осы тренировка режиміне кірдім. Енді мен сіздерге барлығын толығырақ түсіндіремін. Қазір біз мінекей біріншіден бастайық. Қазір біз адам көргенде атамыз, иә, аттяшка көтеріп атамыз да прицелді сразу астыға түсіреміз. Міне атамыз, прицелді астыға түсіреміз да отырамыз да стенканы қоямыз. Міне қазір тез түрін көрсетейін сіздерге. Осылай тез түрі, осылай көрдіңіздер ма? Міне тез түрі осындай. Енді қазір сіздерге осының барлығын жай түсіндіретін боламын. Мінекей, бірінші атамыз, содан кейін сразу астыға түсеміз прицелді. Осы нені, кнопка нені. Егер де біз жай істесек болмайды, сол үшін тез қимылдау керек. Мінекей, атамыз, жерге түсіреміз. Түсеміз да отырамыз да, мінекей отырамыз и осы стенканы ұстаймыз да қоямыз. Барлығы осылай оп-оңай. Қазір мен интернет өшіріп қойсам, әйтпесе қазір осы неден тренировкадан шығар жібереді. Атамыз, отырамыз, қоямыз. Барлығы оп-оңай. Атамыз, прицелді астыға түсіреміз де, отырамыз да осы стенаны ұстап қоямыз. Барлығы оп-оңай.
егер де не үшін сіздер отыру керек екенін білетін болсаңыздар, егер де осы тұрып-тұрып қойсақ, стенка моментально қойылмайды. Ал отырып-тұрып қойсақ, сразу стена қойылады. Сол үшін барлығы осы сіздер басқа ютуберлерден де көрген шығарсыздар, осы барлығы престелді отырып қояды. Міне, осылай, көріңіздер ма? Атасың, міне отырасында қоясың. Міне сразу сіздер бейтіп атып, былай жерге қаратып, отырып қоюдың қажет жоқ. Міне прицелді атқан кезде сразу түсіресіздер жерге, болды. Атчашқы кетет міне, болды. Міне атастар, міне. Атастар, отыра, міне, наны түсіресіздер, да, болды, қоясыздар. Барлығы оп-оңай, сіздер үйткені былай бұны атып, жерге түсіріп, қойып жүрсеңіздер, олар 2 сағат болып кетеді. Сол үшін ең жылдам жолы, басқа ютуберлер айтпаған, ең жылдам жолы осы. Осы, міне, осы автонемен, осы кнопка огнямен жұмыс істеу керек. Сол кезде ғана барлығы тез болады. Әйтпесе, сіздер осы обзормен бүйтіп жерге қарататын болсаңыздар, өте ұзақ болады. Егер де осы сіздерге менің айтқаным барлығы не сіздерге көмектескен болса, комментарияға жазып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған мен Али. Қош, сау болыңыздар.